Сәлеметсіздер ме? Бүгін көпшілік ұялып жасыратын, бірақ уақытында емдемесе үлкен қасіретке айналуы мүмкін тақырыпты қозғаймыз. Көптеген ер азаматтар еш жерім ауырмаса, демек мен саумын деп ойлайды. Бірақ бұл өте қауіпті қателік. Статистика бойынша ерлердің инфекцияларының 70%-ы ешқандай белгісіз өтеді. Олар организмде айлап, жылдап жасырынып жатады. Сыртта ештеңе байқалмайды, бірақ іштей денені кеміріп, ақырында простатит, бедеулік және жыныстық әлсіздікке алып келеді. Бүгін мен Мирас Ирланұлы сіздерге ең қауіпті 5 жасырын инфекцияны қалай анықтау керектігін айтып беремін. Ерлердің жасырын инфекцияларды емдемеуінің себебі тек ауруды білмеуінде емес. Проблема әлдеқайда тереңде, ерлердің өз денсаулығына деген немқұрайды көзқарасында. Бірінші себеп ұят. Қазақ қоғамында жыныстық денсаулық туралы ашық сөйлесу әлі де табу тақырып болып қала береді. Ер адам мұндай шағыммен дәрігерге барса, не ойлайды деген қорқыныш оны тоқтатады. Бірақ осы қорқыныш кейде өмірдің өзіне қымбатқа түседі. Екінші себеп белгілердің жоқтығы. Жасырын инфекциялардың көпшілігі жылдар бойы ешқандай белгі бермейді. Ауыртпайды, көрінбейді, сезілмейді. Ер адам өзін толық сау деп ойлайды. Ал аурудың іші кеміріп, асқынулар жиналып жатады. Үшінші себеп маған тимейді деген сенім. Ерлердің көпшілігі мұндай нәрсе тек басқаларға болады деп ойлайды. Шынында бұл бұрыс. Инфекция жасты, мамандықты, байлықты таңдамайды. Ол кез келген адамға жұғалады. Төртінші себеп уақыт пен ыңғайсыздық. Клиникаға бару, кезек күту, анализ тапсыру, бұлар ер адамдар үшін жиі кедергіге айналады. Бірақ уақытылы анализ тапсырмаудың бағасы кейін анағұрлым қымбатқа түседі. Енді 5 жасырын инфекцияға тоқталса. Бірінші инфекция хламидиоз. Хламидиоз дүние жүзінде ең жиі тіркелетін жыныстық жол арқылы берілетін инфекция. Ерлердің басым көпшілігінде ешқандай белгі болмайды. Кейде несеп шығарғанда жеңіл жанасу, немесе несеп жолынан аздап бөлінді байқалуы мүмкін, бірақ бұл белгілер соншалықты елеусіз болады. Ер адам оларға мән бермейді. Емделмеген хламидиоз простатитке, умаша қосалқы безінің қабынуына, ал кейбір жағдайларда бедеулікке алып келеді. Ғылыми зерттеулерге сүйенсек, хламидиоздың жүрек пен буын ауруларымен де байланысты. Ең маңыздысы, хламидиоз қарапайым антибиотикпен емделеді. Ерте анықталса 1 апталық курс жеткілікті. Кеш қалса, асқынуларды емдеу айларға, тіпті жылдарға созылуы мүмкін. Екінші инфекция – гонорея. Гонорея туралы көпшілік естіген, бірақ оны ескі заман ауруы деп санайды. Бұл қате түсінік. Гонорея бүгінде кең таралған және ең алаңдататын жайт. Қазіргі гонорея бактериялары антибиотиктерге төзімді штамдар дамытып үлгерді. Яғни емдеуі жылдан жылға қиындап барады. Ерлерде гонорея белгілері несеп жолынан сарғыш немесе ақ бөлінді, несеп шығарғанда ауырсыну. Бірақ бір бөлігінде белгілер мүлде болмайды. Емденмеген гонорея несеп жолдарының тарылуына, простатит пен буын қабынуына, ал ең ауыр жағдайда бедеулікке алып келеді. Үшінші инфекция – трихомониаз. Бұл инфекция туралы өте аз сөйлесіледі, бірақ ол жиі кездеседі. Трихомониаз – паразитті инфекция. Ерлердің 70-80%-ында ешқандай белгі болмайды. Кейде несеп жолында жеңіл қышыма немесе жанасу сезілуі мүмкін. Алайда зерттеулер трихомониаздың ВИЧ жұқтыру қаупін 2 есеге арттыратынын және простата ісігімен тікелей байланысы барын дәлелдеген. Бұл жай паразит емес, ол ауыр аурулардың есігін ашатын қауіпті фактор. Төртінші инфекция – адам папиллома вирусы. Адам папиллома вирусы туралы жалпыға белгілі нәрсе, ол әйелдерде жатыр мойны ісігін тудырады. Бірақ ерлерде бұл вирустың тасымалдаушысы бола алады және зардап шегеді. Ерлерде ол анус, жыныс мүшесі және ауыз қуысының ісіктеріне алып келуі мүмкін. Жыныс мүшесінде кандиломалар пайда болуы мүмкін. Олар кейде өте ұсақ болғандықтан көзге көрінбейді. Бұл вирустың ерекше қиындығы, ерлерге арналған скрининг тест жоқ, яғни анықтау өте күрделі. Бірақ вакцина бар. 26 жасқа дейін вакцинация жасату адам папиллома вирусынан қорғанудың ең сенімді жолы. Бесінші инфекция – микоплазмоз. Бұл инфекция туралы өте аз адам біледі, бірақ ол соңғы жылдары кең таралып барады.
Микоплазма ерекше бактерия, оның жасуша қабырғасы жоқ болғандықтан кәдімгі антибиотиктер оған әсер ете алмайды. Осыдан емдеуі күрделі. Ерлерде микоплазмоздың белгілері өте жеңіл немесе мүлде болмайды. Кейде несеп жолында жанасу немесе жеңіл бөлінді байқалады. Емделмесе уретрит, простатит және эпидидимитке алып келеді. Тағы бір қауіп, микоплазмоз жиі басқа аурумен шатастырылады. Дұрыс емес антибиотик тағайындалады. Нәтижесінде бактерия одан да төзімді болып, емдеуі одан сайын қиындайды. Мақсатым қорқыту емес, хабардар ету. Хабардар адам қорғалған адам. Енді не істеу керек деген сұраққа жауап берейік. Бірінші қадам, тіпті белгі болмаса да, жылына бір рет комплексті анализ тапсырыңыз. Бүгін клиникаларда бір қан немесе несеп арқылы бірден бірнеше инфекцияны анықтайтын ПЦР тест бар. Бұл жылдам, ыңғайлы және ауырсынбайды. Екінші қадам, жаңа серіктеспен қорғаныс құралдарын міндетті түрде қолданыңыз. Презерватив барлық инфекциядан 100% қорғамайды, бірақ қаупін бірнеше есе азайтады. Үшінші қадам, серіктесіңізбен ашық сөйлесіңіз. Бұл ыңғайсыз болуы мүмкін, бірақ қажет. Жасырын инфекцияны біле тұра таратпаңыз. Төртінші қадам, дәрігер тағайындамаған антибиотикті өз бетіңізбен ішпеңіз. Бұл бактериялардың антибиотиктерге төзімді болуына тікелей алып келеді. Бесінші қадам, иммунитетіңізді нығайтыңыз. Мықты иммунитет инфекцияға қарсы ең бірінші және ең маңызды қорғаныс. Еркектер, шынайы күш проблеманы елемеуде емес. Шынайы күш проблемаға бетпе-бет қарап, оны шешуде. Сіздің денсаулығыңыз тек өзіңіздің ғана емес, жақындарыңыздың да денсаулығы. Жылына бір рет анализ тапсыру бұл батылдықтың белгісі. Дәрігерге бару ұят емес, ақылдылық. Егер бұл видео пайдалы болса, бір досыңызбен бөлісіңіз. Мүмкін дәл осы ақпарат біреудің өмірін өзгертер. Лайк басыңыз, каналға жазылыңыз. Денсаулықтарыңыз мықты болсын.